Былай качествосына келетін болсақ, қытайлар жақсы жасап жатыр. Бозе аудио системасы орнатылған. Неліктен қытайлар қазіргі таңда бұндай автокөліктер шығарып жатыр? Өйткені 2010 жылы Geely автоконцерні толықтай Volvoның бүкіл акцияларын сатып алды. Сол себепті қазіргі таңда бізге ақшасына сай жақсы автокөліктер ұсынып жатыр. Ал енді алдыңғы Geely эмблемасы обновленный. Өздеріңіз естеріңізде ме? 2010-да Geely M Grand автокөліктерінің эмблемасы көк түсте еді. Қазір қара түстегі обновленный көріп тұрмыз. Geely Full Red жазбасымен алдыңғы жарық шамдары. Бесключевой доступ мына жерде. Орындықтардың жады бірінші, екінші, және де толық пластмассаның качествосы өте жақсы деп айтсақ та болады. Ішкі обделкасына келетін болсақ, достар, бұл жерде мультимедиалық система орнатылған.